Дене мүшелері. Сәлем, балалар! Біз бүгін дене мүшелерін бірге үйренеміз. Қане, бірге қарайық. Мынау көз. Көзбен біз бәрін көреміз. Мынау мұрын. Мұрынмен иіс сеземіз. Мынау ауыз. Ауызбен сөйлейміз және тамақ жейміз. Мынау тіс. Тіспен тамақты шайнаймыз. Мынау құлақ. Құлақпен дыбысты естиміз. Мынау бас. Басымызбен ойлаймыз. Мынау мойын. Мойын басымызды ұстап тұрады. Мынау қол. Қолмен ұстаймыз және бұлғаймыз. Мынау саусақ. Саусақпен санаймыз. Мынау аяқ. Аяқпен жүреміз және секіреміз. Аяқпен доп тебеміз. Мынау табан. Табанмен жүреміз. Мынау іш. Ішімізде тамақ бар. Мынау арқа. Арқамен сөмке көтереміз. Жарайсыңдар, балалар! Келесі видеода кездескенше!